Шымкентте үлестік қатысу туралы заңнама талаптарын бұзған бірнеше тұрғын үй кешендері анықталды. Яғни заңсыз тұрғын үй құрылысын жүргізіп, оны сатылымға шығарған фирмалар жауапкершілікке тартылған. Бұл туралы қаланың бас әулетшісі және прокуроры мен қалалық орта сапасы және бақылау басқармасының басшысы бірігіп баспасөз отырысында мәлімдеді. Сондай-ақ заң талаптарын өрескел бұзған жекеменшік фирмалардың тізімінде жариялап, халықты заңсыз кәсіпкерлердің құрбаны болмауға шақырды. Толығырақ алдағы сұхбатта. Шымкентте тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заңның кейбір нормаларының бұзылғандығы анықталған. Осыған орай қаланың сәулет, қала құрылысы және жер қатынастары басқармасының басшысы, Шымкент қаласының қалалық орта сапасы және бақылау басқармасының басшысы және Шымкент қаласы прокуратурасының басқарма басшысы орынбасары баспасөз отырысын өткізді. Спикерлер тұрғын үй кешенінің салыну барысындағы заңсыздықтарға жол берген фирмалардың тізімін жариялады. Анықталғандай, биылғы жылы 5 тұрғын үй кешендеріне әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 320 бабының 1-ші тармағына сәйкес әкімшілік хаттамалар толтырылып, әкімшілік сотқа негізін қарау үшін жолданғанын айтты. Атап айтсақ, Бекстрой, сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Кереге Групп Констрекшн, Латифай финанс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне және капитал тұрғын үй кешендеріне іс қозғалған. Өздеріңіз білесіздер, тұрғын үй сатып алу, көп пәтерлі тұрғын үйлерде пәтер сатып алу өте актуалды мәселе. Қазіргі таңда көп азаматтар осы үй сатып алғысы келеді, үйдің жетіспеушілігі бар, басқасы бар, дефициті бар. Сол уақытта осы жағдайды пайдаланып, кейбір недобросовестный застройщиктер Алматы қаласында орын алған, Астана қаласында орын алған сондай мердігерлер осы актуалды мәселені пайдаланып, азаматтардың жылдар бойы жинаған қаражатын заңсыз жолмен алып, кері қайтармай құрылысты, бастаған құрылысты соқпай, аяқтамай азаматтардың мүліктеріне залал келтіріп жатыр, мүліктік құқықтарын бұзып жатқан өздеріңіз білесіздер. Ол өте күрделі мәселе болып саналды Астана қаласында, Алматы қалаларында. Қала прокуратурасы президенттің тапсырмасына сәйкес және бас прокурордың тапсырмасына сәйкес азаматтардың құқықтарын қорғау мақсатында қадағалауды үнемі, бұл салада қадағалауды үнемі жүргізеді. Былтырғы жылы жер уәкілетті органдардың әрекетсіздігі анықталып, прокуратураның анықтаған фактілерімен 9 заңсыз мердігер сот пен әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жергілікті атқарушы орган кінәлі қызметкерлері тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Биылғы жылы біз қосымша осы мәселені талдасақ, тағы да бірқатар мердігерлер көп қабатты тұрғын үйлерді заңсыз соғып, жеке және заң тұлғалардың қаражатын заңсыз алу деректеріне жол берді. Яғни өзі тұрғын үйлердің тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу туралы заң талаптарын өрескел бұзып, тиісті рұқсат құжаты болмай азаматтардың ақшасын алып, түрлі предлог дейді ғой, түрлі негіздермен, заңсыз негіздермен договор купли-продаж жасамайды, сатып алу сату келісім шартын, бірақ та алдын ала сатып алу сату келісім шартын жасау жолымен осындай заңсыз әрекеттерге жол беріп жатқан біз қадағалау барысында анықтадық. Ол бойынша қала әкіміне ұсыныс енгізіп, осы уәкілетті органдар тиісті жұмыс жасап, қазір кінәлі тұлғаларды сотпен жауапқа тартып жатырмыз. Қазір біздің әріптесіміз айтқандай, Құрманбек Нұрдәулет, 3 заңсыз застройщик жауапқа тартылды. Өз кезегінде құзырлы орган өкілдері аталған жайттардың соңғы үлескерлері мен фирмалардың лицензиясынан айыру дәйегіне дейін апаратынын ескертіп отыр. Сондай-ақ, бүгінгі таңда аталмыш фирмалардың құрылыс жұмыстарының толық басталмағанын және алдағы уақытта заңдастыруға мүмкіндіктері барын да жеткізіп отыр. Біз арнайы қадағалап осы жұмысты атқарып отырамыз. Осыған қоса сәулет, қала құрылыс және жер қатынастары басқармасы тарапынан жоғарыда аталған бұзушылық, заң бұзушылықтарды болдырмау мақсатында іс-шаралар жоспары бекітілді. Қазіргі таңда бекітілген іс-шаралар жоспарына сәйкес тиісті жұмыстар атқарылуда. Сонымен қатар алдағы уақытта тұрғын үй құрылысына үлестік қатысу, заңның ережелерін, талаптарын түсіндіру жұмыстары, брифингтер, қала тұрғындарымен кездесулер тұрақты түрде жүргізілетін
атап өткім келеді. Өз кезегінде спикерлер заңдастырылмаған құрылыс нысандарын жарнамалауға жол берген жарнама орындарына қатысты заңға өзгеріс енгізуді тілге тиек етті. Сондай халыққа тұрғын үйлерге қаражат салу барысына мұқияттылық танытып, жеке фирмаларға келісім шарттарын көрсетулерін талап етуді ескер деді. Тексеріс тағайындамай жинақтаған материалдар бізде келісім шарттар болады, договорлар берген. Біз тек в рамках берілген материалмен жұмыс істедік. Біз кәсіпкерлердің қос шаруашылық жұмысына тексеріс тағайындаған жоқпыз, ол заңсыз болады. Оны қазір жасақ президент мораторийін бұзбауға біз барынша жұмыс жасаймыз онда, ол жағында. Сол үшін біз ондай жауап қазір нақты айта алмаймыз. Бізге кеп түскен материалдар бойынша ғана жұмыс істедік. Биыл 5 материал кеп түсті. 5 материал бойынша біз әкім ұсыныс енгіздік, ол бойынша сотқа бәрін 5 туға қатысты материал кетті, әкімшілік құқық бұзушылық іс өндірісі. Қазіргі таңда, бүгінгі таңда 3 материал бойынша соттың қаулылары шығып, 300 айлық есептік көрсеткіштен айыппұл салу көзделген сол кодексі де 230-шы бап, 320-шы бап, кешірім сұраймын. Одан бұл бірінші сұрағымыз, екінші сұрағымыз, біз айтқандай, заңсыз жасалған барлық мәміле осы заң талаптарын ол түзілген уақыттан бастап жарамсыз деп танылады. Бұл ол договор расторжение жасалу керек, ақша қайтарылу керек. Ол бойынша хат беріледі застройщикке, егер ол отказ берсе, сот арқылы жасалатын жұмыс. Шапағат Орихан қызы, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.